Мен Марикиға келген кезде менің аға ұлттық көшбасшым Идрисова Салтанат сұрақ қойған болатын. Екі ақпарақты қолыма беріп, бұрынғы жұмысыңыздан не алдыңыз? Дәл 6 жылыңызда, сіздің өткен 6 жылдыңызда неге жеттіңіз? Мен 6 жылымда неге жеттім? Давайте жазайықшы деді. Сол кезде, екеуміз жазған кезде, мен квартирада тұратын үйге бір телевизор алыппын. Университеттің аға оқытушысымын және старший куратормын университетте. Жеткен деңгейім. Осыдан басқа ештеңе жоқ болған. Сол күннен бастап өзіме осы жұмыста қалсам, тағы да 6 жылдан кейін не болады деп менімен өзім қатты есеп берген болатынмын. Сол себептіден мен университетті тастауға шешім қабылдаған шығармын. Ол Назира қызың дүниеге келгенде өзі қызық 78 жылдың 1 сентябрі болатын. Как раз түннің жарында дүниеге келді. Өзі еркек бала құсады, үлкен крупный плод болды. Ой, бұл волгылы қыз болды деп врачтар күлді да. Еще папасы келеді. Ай, не туды келіншегім десе, ай, балам волгы болды, келіншегім волгы туды десе, ауылға барған ұл туды деп айтқан. Содан бұл ұл туды деп ауылдың бары, ата-анамыз бары мәз болған. Еще түс қайта келеді, қыз екен, бір ат айтады дейді, атамыз үйдің қасында. Қызық екен келін, түске шейін ұл туады, түс қайта қыз туады деп. Бұның өзі историясы сондай қыз болған, бая-бая, сондай екпінді, жүгелді, сондай қыз болып туылды өзі. Назира бала кезінде өте мейірімді, жан-жағындағы балалардың бәрін жинап алып, жаңағы әр нәрсесін бөліп беретін өте мейірімді болды. Барлық жерде лидер еді, барлық жерде. Өзінің бала кезінде жаңағы 5-6 класс па, 7 класстарда ма өзінің бір арманы бар еді. Мен осы үлкен особнякта тұрамын, кейін үлкейгенде мен күшті үйім болады, менің бала-шағамның бәрі шетелде оқиды. Үйде Назира балдарының анасы, менің күтушім, ашық жарқын, барлық жағына жұмысына да, үйдің тірлігіне де өзі үлгеріп жатады. Содан кейін рұқсатымызды беріп осы мерекеге кіруіне рұқсат бергенбіз. Назираның жақсы қасиеттері үлкенді де кішінде сыйлап, инабатты болды, мейірімді болды, шапағатты болды, ақ көңіл, жайдары болды, айналайын Назирам. Анам негізгі ерекшеліктерінің бірі ол табандылық. Білімі жетпей жатса, білім алып, әрі қарай сол нәрсені дамытып, соңына дейін жеткізеді. Сол мінезі қатты ұнайды. Анамның ең бірінші қамқорлық мінезі ұнайды. Әрдайым өзгелерге көмектескісі келіп, өзгелердің өмірінің, әсіресе Марикей әйелдерінің өмірінің жақсарғанын, әрбір әйелдің отбасының, әрбір әйелдің болашағының, балдарының болашағын өзгерген әрдайым қалап, солар үшін жақсылық ойлап жүретін, адамдардан тек қана жақсылық көретін қасиеті ұнайды. Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде жұмыс жасадым. Мен бұрын өте көптеген естеліктер болды. Университеттен мен өте көптеген сабақ алдым. Университетте жасап, менің университетте өте үлкен ролім болды. Мен өте мықты студенттермен сабақ бергеннен кейін әрдайым өзімді дамытып отырып, керемет сабақтар бердім ол жерде. Студенттермен керемет қарым-қатынаста ең жоғарғы, өте тамаша. Бірақ мен ол жерде өзім дамуға өте мүмкіндік болмады, шектеулі болды. Тек қана бір табысқа жұмыс жасадық. Сол өмірден ешқашан сол шын жырды үзбес едім. Егер де мен дәл осындай шешім қабылдамасам, сол университетте қарапайым ғана оқытушы болып қалар едім деп ойланамын қазір. Назираның Марикей компаниясына келген күнінен бастап, ұлттық директор статусына дейін жүріп өткен жолы әрбір қарапайым әйелдерге
үлгі болатындай жол. Бұл әрбір әйелдің алдына мақсат қоя білуі, сол мақсаттарға жету үшін күресе білуі, табандылық таныта білуі, қайтпайтын қайсарлық көрсете білуі, еңбекқорлық таныта білуді паш ететін жол. Мен кәміл сенімдімін, Назираның жолы әрбір кеңесшіге, әрбір директорға өмірін жақсартқысы келетін әрбір әйелге тамаша үлгі болатындай жол. Махамбет Назира мен үшін ұлы дара тұлға. Мереке компаниясы үшін жаралған бақытты жар. Біз үшін көшбасшы болып, ұлттық көшбасшы болып жаралған дана тұлға деп айтар едім. Махамбет Назира мен үшін ұлы дана адам. Мықты әйел, мені бизнеске шақырған менің бизнестегі анам. Өмірдегі анам деп айтсам болады. Осындай маған табыс табуды үйреткен леди деп айтсам болады. Махамбет Назира мен үшін өмірлік ұстаз. Махамбет Назира маған әрдайым осы бизнесте өзінің іс-әрекеттерімен, өзінің еңбекқорлығымен, Мереке компаниясына деген сенімділігімен әр уақытта маған үлгі болған өнегелі адам. Махамбет Назира ең бірінші мен үшін ол үлкен ұстаз. Компания Мерекеға келгенінде маған ең бірінші өзіне сену, қатты қалау, екінші іс-әрекет жаса және үшінші амалын тап деген нәрсені үйретті. Осы бағытта жұмыс жасай отырып, мен өзімді тұлға ретінде дамыттым деп айта аламын. Махамбет Назира мен үшін тәлімгер, ұстаз, үлгі тұтатын тұлға, менің ұқсағым келетін ұлы тұлғалардың бірі. Махамбет Назира мен үшін ұлы шешімдерімнің, ұлы жеңістерімнің қозғаушы күші. Ол кісінің әрбір сөздерінен бойыма жеңістерімді бағындыруға деген үлкен күш аламын. Мен үшін Махамбет Назира өмірімнің өзгеруіне себепші болған әйел, және де өмірлік ұстазым. Ең жақын сөз екінші анам. Мен үшін Махамбет Назира менің асқақ армандарым мен ұлы мақсаттарымды орындау жолында Алла тағаланың маған жіберген жол көрсетушісі деп айтар едім. Себебі Мерекеге дейін мен өз мақсаттарымды қалай жүзеге асыруды білген жоқпын. Мереке компаниясымен бірге Махамбет Назира маған ертегі әлемінің кілтін сыйлады деп айтар едім. NIQ бағдарламасы басталған кезде ең қызықты сәттер, осы пандемия басталған кезде біз NIQ программасын бастадық. Сол сәтте менің командам берілмей, біз жасап шығамыз Назира, сен бізге сен деп әрбір көшбасшымның айтқаны есімде. Мен алғысым шексіз әрбір көшбасшыма, менің командама. Назира ұлттық директорлық бағдарламасын бастағанда бірінші кезекте мен өзім тұлға ретінде өте қатты қуандым. Бір статустан екінші статусқа, соның бір статусына менің бір көмегімнің тиеріне. Сол жерден мен осы ұлттық статустың көмегімен Назираны басқа қырларына тани бастадым. Өзім осы кезде Баку шетел саяхатының жеңімпазы болдым, Санкт-Петербургтың жеңімпазы болдым. Сонымен қатар дәл қазір Hyundai Elantраның жеңімпазы болуға сәл ғана уақытым қалды. Мен Назираны осындай менің кереметтей бағдарламаның ішінде, Назираның ұлттық директорлық бағдарламасында мен өзімді қосыла сонымен бірге жұмыс жасап, сонымен бірге Назираның басқа қырларын көруге мен өзімді үнемі дайындап отырдым. Мен өзім сонымен бірге жетістікке жетіп келе жатырмын деген қуанышпен айта аламын. Назира NIQ программасын бастағанда мен өте қуанышты болдым. Өйткенше өзіме де программа қояйын деп, автопрограмманы осы айда жеңіп шығамын. Назира ханым NIQ программасын бастағанда менің өмірім керемет өзгеріс болды. Яғни өте табандылық, тұрақтылық, айлық комиссионный көрсеткішім өте жоғары көрсеткіште болды. Және де тура осы программа кезінде мен отбасыма су жаңа Hyundai Elantrаны сатып алдым. Және де нөлден бастап салып жатқан үйіме өте көп үйге пайдам тиіп жатыр. Және де менің командам өте ұлғайып жатыр. Назира ханым NIQ бағдарламасын бастаған кезде менің өмірім өзгерістер болды. Менің өмірімде біршама өзгерістер болды. Мысалы, мен
аға директор болдым. Назира ханымның мына ұранымен өстім десем де болады. Бір кісі таққа отырса, 40 кісі атқа отырады деген осы ұран маған қатты түрткі болды. Мен өзімнің командамнан директор өсіріп шығардым. Менің ойым жинақталып, біздің бір команда екеніміз сезіліп, біздің бір толқында екеніміз сезіліп, менің өмірімде жақсы өзгерістер пайда болды. Менің бизнесімде өсулер болды. Енекеу бағдарламасын бастаған кезде біздің ауызбіршілігіміз бар екенін сезіндім, және де менің статусымда өсу болды. Аға директорлық статусын алдым. Ең алдымен менің табысым көбейді, командам көбейді, жан-жағымда табысты әйелдер көбейді. Маған жол көрсетуші аға директорларым, элитный ведущий лидерлар көбейді. Командамда өсу болды, екінші табысым өсті, үшінші өзімнің отбасыма айлығымды жинап автокөлік алдым. Махамбет Назира НЭК бағдарламасын бастаған кезде менде ең қызық сәт болды. НЭК бағдарламасы басталған кезде менің аяғым ауыр болатын тұғын. Мықтылық пен табандылықты көрсетіп, шешім қабылдауды үйреткеннен кейін Махамбет Назира қалай мен дүниеге 4-ші перзентімді алып келіп НЭК бағдарламасын бастағанымды және сәтті аяқтағанды білмей қалдым. НЭК бағдарламасы маған өте бизнесіма керемет табыс пен система жүйелікті алып келді. Бизнесіма қарқынды өсуді алып келді. Махамбет Назира өзінің ұлттық программасын бастаған кезінде менің өмірімде көптеген өзгерістер болды, бизнесімде өсулер болды, командамда қарқынды даму болды. Махамбет Назира НЭК бағдарламасын бастағанда менің бизнесіме жүйелі табыс келді. Менің бизнес группамның сауда көлемі өсті. Алға қойған ұлы мақсаттарым, Даллас, Монтенегро саяхаттардың жеңімпазы атандым. Ұлттық директор бұл Мэри Кей Эштің ісін жалғастырушы ханым. Ұлттық директор бұл компанияның жаршысы. Сол себептен менің Назираға айтатын өсиетім. Қымбатты Назира, өзіңіздің тамаша жолыңызда, күнделікті ісіңізде қарапайым әйелдердің өмірін жақсарту керек миссиясын негізге алатын болсаңыз, сіз Мэри Кей компаниясының барлық мүмкіндіктеріне қол жеткізесіз. Және де сіздің қасыңызда өмірі жақсарған, бақытты, өте көп әйелдер болады. Сол кезде сіз, Назира, шынайы бақытқа бөленесіз. Сегодня весело с самого утра, напевает песенку про свои дела, обивает прекрасное сегодня по плечу. И скажу тебе, не хвастай, город ворочу. Никогда не теряй своей мечты. Твердо верь, твердо знай, все на свете можешь ты.